Қозыгөрпеш Баян Сұлу күнінде өнер елері сыр бөлсеміз деп сезімдерін жайып салды. Махаббат күнін қарапайым халық қалай қабылдайды. Этнофольклорлық тұран тобы шығармашылықтармен өзге елді тамсандырды. Армысыздар, осы сынды қызықты оқиғалардың жай жапсарын білетін кез келді. Бұл хедлайнер бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Арманай, енді барлығын рет-ретмен баяндайын. 15-ші сәуірді барша жұрт қазақтың махаббат мерекесі деп шуласты. Аталмыш датаны ақ жағалы азаматтар бастап, жастар жағы қоштап, қозы көрпеш Баян Сұлу күнін белгілеген болатын. Сезімін ашып көрсете бермейтін қазекем бұл күнді қалай атап өтпек. Махаббаттан шабыт алатын өнер иелері асау сезімге бой алдырып көріп пе? Бұл сауалға тілшіміз жауап іздеп көрді. Соңғы уақытта еліміздегі бастамашыл топ ұлттық мәдениетімізге, халқымыздың салт-дәстүріне негізделген Махаббат күнін тойлауды қолға алды. Алайда ғашықтар мерекесін ақпан айында атап өтетіндер саны да аз емес. Сонда қазақтың өз ғашықтар күнін кеңінен насихаттау үшін қанша уақыт қажет? Ол 15 сәуірге қойған оның өзі бір ерекше. Қанша халықаралық мереке болатын болса да, біз Қазақстан мемлекеті өзіміздің жаңағы мұсылман мемлекетіміз, оның үстіне жаңағы біздің қазақтың ғасырдан ғасырға келе жатқан дәстүрлері бар. Шығыстың өзінің мәдениеті, Қазақстанның өзінің мәдениеті болса, керемет. Бұл мереке үлкен көлемі үлкейіп жаңа бүкіл республика қатары. Осы күндері ел аузында жүрген 91 тобына махаббат күнін атап өтесіз бе деген сауал жолдадық. Болмысы бөлек жігіттер ғашықтар сезімі таусылмайтын әңгіме. Күнде тойлаймыз деп шорт кесті. Мейрамның көп бола берген дұрыс негізі. Ғашықтар күні екеу болса ол ешкімге кедергісін тигізіп отырған жоқ. Ауыр тимейтін сияқты. Ол меніңше бұл ғашықтар күні деген жарық мереке де. Сондықтан бүйтіп мереке ғашықтар күні деп сынға түсіре беруінде ондай қажет жоқ сияқты. Қозы көрпеш Баян Сұлу маған ұнайды. Ең қызығы стилі бір серілердің қыздарға деген талғамы сан түрлі болып шықты. Маған көбінесе бір өз өзін жақсы ұстайтын, ақылды, жаңағы түсінігі мол және де кішкентай қыздар ұнайды. Жалпы гимнаст қыздар ұнайды маған. Сосын немесе балетке қатысатын андай арқалары дүзу, сонда андай бүйтіп мойындарын бүйтіп ұстайтын. Негізі пысық қыздар көп көзге түседі да ұнайды. Мүмкін әкешем де айта бергенсің, пысық келін ал, пысық келін ал деп. Ал өнерге енді қадам басқан жеті дуэті қазақтың дініне сай қозы көрпеш Баян Сұлу күнін атап өтуге қарсы емес. Бұл қыз қарасаңызшы тәп-тәтті ғой, қалай баурап алмайды. Көрген адамның бәрін баурап алады. Мен де баурап алдым. Түбі тәтті болса болды, сол махаббат, шынайы махаббат соңы бітсе болды ғой ақыры. Шынайы махаббат енді шынайылықпен, шын көзқараспен қарайтын махаббат. Бұл тұста белгілі әнші Мақсат Базарбаев ертедегі махаббатпен қазіргі сезімді салыстыруға келмейді деп қалды. Әншінің пайымдауынша жақсы көру сезімін бүгінде қыз-жігіттер виртуалды әлем арқылы ғана дәлелдеп жүр. Қазіргі махаббат енді түсініксіз ғой енді. Бір-бірін телефонмен табады, интернет арқылы табады. Интернет махаббат дей ме қазір, сондай бір қалжың бар ғой. Алғашқы махаббатымыздың қолынан ұстап, сосын үйге барып таңға дейін ұйықтамайтын кезіміз болатын. Потолокқа қарап жатамыз. Соны қандай керемет. Ғашықтар күніне орай сұрақтың астын алған өнер иелерінің ішінде Серікбол Сайлаубек те бар. Әншіден қозы көрпеш пен Баян Сұлу жырының тарихын сұраған едік. Алған жауабымыз мынау. Білмейді екен ол. Ол кезде мен сабақта болмағам. Дегенмен Серікбол артынша қатесін жуып шайып, қазақ эстрадасындағы шынайы сезіміне берік азаматтардың түсін түстеп берді. Ескендір ағамыз мен Дарика апамыз айтам. Содан кейін Жанболат ағамыз бен Жазира жеңгемізді айта аламын. Және де көп қой аға әпкелеріміз. Әр дәуірдің өзінің қозысы мен баяны болады. Уақыт өте келе олардың есімдері де тарих парақтарында алтын әріппен жазылары хақ. Айдана Құрманғали, Тимур Бошаев, хедлайнер.
Ғашықтар тақырыбын әрі қарай жалғастырамыз. Алматылықтар сүйіктілеріне қандай сыйлық жасамақ? Көрерменнің бүгінге қатысты пікірін білсек. Ал елімізде кіршіксіз махаббаттың символы көп болғанымен, ғашықтар күні еш аталып өтілген емес. Соңғы жылдары шетелдің Валентин күнін тойлаудан бас тартқан жастар қазақтың төл мерекесін қалыптастыруды қолға алған. Бұл жайлы тұрғындар біле ме? Наурыз күні келген, айтады елдің бәрі 23 күні өткен мерекеңізбен деп. Наурыз қалай өтеді бір күнде? 4-ші ақпан енді ғашықтар күні дейді, 15-ші сәуірде де ғашықтар күні ме? Маған без разницы, тойлану керек пе, тойлану керек пе. 15-ші сәуір қозы көрпеш баян сұлу күні ресми белгіленбегенімен, бұл күні 14-ші ақпандағыдай қарбалас сезілмейді. Десек те студенттер ғана бұл мерекені атап өтетіндерін айтады. Бәріміз бір жерге барамыз, жиналып группамен шығып солай тойлатамыз. Жақсы көретін адамымызбен күнді өткізуге тырысамыз. Қазақ дәстүріне қосақ, қозы көрпеш баян сұлуға арналған көптеген интернеттерде, желілерде және де көптеген осы ірі-ірі орталықтарда концерт өткізіп, кереметте осы ғашықтарды, яғни қазіргі таңда қазақ жастарын, ғашықтарын, барлықтарын басын бір ортаға жинап, солай бірге көңілді күн ретінде есте қалатындай мәңгілік солай күн өткізуге болатын еді. Жастардың бұл бастамасына әдептен аспаса екен дейді ересек азаматтар. Жеңілтек болып кеткен ғой барлығы қазір. Барлығы сол сеть арқылы, WhatsApp арқылы кете береді байланысқа. Жеңгетайлықпен, сыпайы бір-бірінен ұялып сүйтетін, ал қазір бәрі ашық. Бәрін айтта бірін айт. Дегенмен ғаламтор арқылы танысып, бақытты отбасы атанғандар саны аз емес. Ең бастысы, қазақ жастары батыстан жеткен мәдениетті дәріптеуді доғарып, қозы көрпеш баян сұлуды мерекелеуге шақырды. Ағарке Садыхан, Илья Иванько, Хедлайнер. Жақында түрік еліне ән сапармен кеткен этнофольклорлық тұран тобы елге оралды. Тұрандықтардың әуендерін түрік ағайындылар жылы қабылдап қошеметін жаудырған. Тіпті Түркияның Қайсері қаласында топтың өз жанкүйерлері бар анықталды. Бұл жағдайға жігіттер таң тамаша болған. Айта кетейік, бүгінде осы өнер ұжымының ер тұран бейнебаян ғаламтор арқылы миллионнан аса көрермен тамашалаған. Енді біз білетінбіз, түріктер жақсы көреді, мынау ғаламтордан да көріп байқауға болады. Бейне баянды көрген көрермендердің санына қарап, мысалы үшін түріктердің қарым-қатынасын көруге болады. Бірақ концерттің бұндай үлкен деңгейде өтетін түріктердің сонда бір үлкен қошаметпен қарсы алатын біз сезген жоқпыз. Айта кетейік, топ бұған дейін Қытай, Непал, Германия елдерін өнерлерімен тамсандырып қайтқан болатын. Таяуда этнофольклорлық ансамбль 3-ші үнтаспасын жарыққа шығаруға қамданып жатыр. Өткен шақтың әуенін аңсасаңыз, Хит ТВ арнасын қосыңыз. Елімізге танымал продюсер Ғабдырашид Ботбаевтың мұрындық болуымен қазақ эстрадасы саңлақтарының концертінің тарихын баяндайтын «Кездер ай» бағдарламасы тұсауын кесті. Жобаның осы демалыстағы шығарылымынан сіздер Жеңіс Ысқақованың 2005 жылы берген шығармашылық кеші жайлы біле аласыз. 1987 жылы орыс тілінде ән саламын деп басы бәлеге қалған Жеңіс қазақы көрерменнің жүрегін қалай жаулап алды? Мюзикл бағытындағы кешін жырмен әрлеу үшін әнші досы Ғани Құлжановтың орнына неліктен Азамат Сатыбалдыны таңдады? Сыр сұлуы бұл сұрақтарға алдағы жексенбі күні сағат 16:30 Хит ТВ арнасындағы «Кездер ай» бағдарламасында жауап бермек. Сағындым ғой, қайда Риананың қуанышпен қайғыға толы өмірі деректі фильмге арқау болды. Қарағыздың хикаялары жайлы америкалық режиссер Питер Берг өзінің кезекті туындысында әңгімелейді. Шартарапта орын алған ақпараттарды келесі топтамадан тамашалайық. Біріккен ұлттар ұйымының сарапшылары өмір сүруге қауіпті болып саналатын мемлекеттердің тізімін жасады. Ең қауіпті аймақтар қатарына мұхит аймағы, оңтүстік шығыс Азия және орталық Америка елдері кірді. Соның ішінде Бангладеш көш бастап тұр. Бұл елде табиғи апаттар жиі орын алады екен. Сонымен қатар Гватемала. Мұнда жер сілкінісі жиі болады. Оның артын ала Филиппинде осы тізімді толықтырған. Ал ең қауіпсіз елдер деп танылған Швеция, Оңтүстік Африка Республикасы, Бахрейн, Кирибати және Исландия елдері тізімнің басында тұр. Атышулы канадалық Баугиспеже қайта тұтқындалды.
Қара жесір деген лақабатқа ие болған 80 жастағы кейуана, кейуіне қарсы жасаған қылмыс үшін қайта қамау қалынды. Мұның алдын Мелиса Эн кейуін ұлаған үшін 3 жыл бас бостандығынан айрылған болады. Бруклин тұрғыны Алехандро Фрагаса теледидар көруден әлемдік рекорд жаңартты. Ол 94 сағат, яғни 4 күн бойы үзіліссіз көк сандыққа телміріп, Гиннестің рекордтар кітабына енді. Өзінің бұл жеңісіне ол жерорта теңізінің диетасы мен технологиясы көмектескенін айтады. Олар Фрагасының ұйқысы бұзылмауына және қан құрамында қажетті қанттың жоғалмауын қадағалаған. Сынақ кезінде дәрігерлер жеңімпаздың денсаулығын тексеріп отырған. Дәрігерлердің айтуынша, эксперимент соңында Фрагасы меңзеңгеге түсіп, жүрегін тоқтап қалу жиілігі артқан. Риананың өмірін енді деректі фильмнен көре аласыз. Питер Берг атты режиссер Риананың жәңгерлеріне сый жасамақ. Бұл фильмнен 28 жастағы әншінің өмір баянын, өнер жолындағы қиындықтарын көруге болады. Бұған дейін Питердің Риана туралы жасаған туындысы сәтсіз шыққан болатын. Дәл қазір. Назарларыңызға спорт әлеміндегі соңғы жаңалықтарды ұсынамын. Чемпиондар лигасының ширек финал аясында соңғы екі матч ойыны өтті. Лиссабонда жергілікті Бенфика мен Мюнхеннің Бавариясы тең тарқасты. Есеп 2-2. Алайда бірінші ойында 1-0 есебімен жеңіске жеткен немістер келесі кезеңге шықты. Ал бабына енген Барселона биыл ширек финалдан ары аса алмады. Луис Энрике жаттықтыратын азулы команда Испания біріншілігіндегі байырғы қарсыласы Мадридтің Атлетикасына жол берді. Таблодағы көрсеткіш 2-0. Қос матчтың қорытындысы бойынша 3-2 есебімен басымдыққа ие болған Атлетика жартылай финалға жолдама алды. 15 және 17 сәуір аралығында Ташкентте өтетін Азия біріншілігіне қатысатын спортшылардың есімі анықталды. Елдос Сметов, Рустам Ыбыраев, Жансай Смағұлов, Елдос Жұмаханов, Дастан Ықыбаев, ал қыздар арасында Александра Подрядова, Галбадрах Оттонцесек, Айкүнім Түйтекова, Назгүл Құбашева сынды спортшыларымыз бақ сынасады. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Қанат Ислам 8 мамыр күні АққШ-тың Майами қаласында колумбиялық Хуанде Анхельмен кездеседі. 28 жастағы Хуанде Анхель осы уақытқа дейін 22 кездесу өткізген. Оның 18-інде жеңіске жетсе, бір жекпе-жегін тең аяқтап, 3 кездесуінде ұтылып қалған. Ал 31 жастағы Қанат Ислам кәсіпқой рингте 20 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Айта кетейік, қазақстандық боксшы жекпе-жекке жаттығуын АққШ-та өткізіп жатыр. 13-15 мамыр аралығында Алматы қаласында Гран-при жарысы өткізіледі. Бұл додаға әлемнің 60-тан астам елінен спортшылар қатысады деп жоспарланған. Бүгінгі таңда 50-ге жуық мемлекеттің спортшылары жарысқа қатысуға өтініш білдірді. Халықаралық дзюдо федерациясының ережесіне сәйкес алаң иелері әр салмақ дәрежесі бойынша 4 спортшыға дейін қатыстыра алады. Жаңадан ашылған дзюдо академиясы халықаралық стандартқа сай болмақ. Онда Қазақстан ұлттық құрамасымен қатар жас дзюдошылар жаттығатын болады. Ықылас Тұрсынбек, хедлайнер. Бағдарламамыздың қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айғылақ HitTV.kz парақшасына қосылуды ұмытпа. Хедлайнердің бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар!